Қазақстанда 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап зиянды еңбек жағдайларында ұзақ уақыт жұмыс істеген адамдарды әлеуметтік қорғау деңгейін арттыру үшін арнаулы әлеуметтік төлем енгізілді. Арнаулы әлеуметтік төлемдерді тағайындау үшін 55 жасқа толу және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында кемінде 7 жыл міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының болуы міндетті шарттар болып табылады. Арнаулы әлеуметтік төлем 4 құрамдас бөліктен: республикалық бюджеттен 2 ең төменгі күнкөріс деңгейі мөлшерінде арнаулы кәсіптік жәрдемақы, өмірді сақтандыру жөніндегі компаниялардан 1 ең төменгі күнкөріс деңгейі мөлшерінде, жұмыс берушілердің қаражаты есебінен 1 ең төменгі күнкөріс деңгейі мөлшерінде міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары есебінен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан құралады. Төлем зейнеткерлік жасқа дейін жүзеге асырылады. Арнаулы әлеуметтік төлемдерді алу үшін жұмыскер зиянды еңбек жағдайлары бар жұмыстан шығуы тиіс. Жұмыскерлер жеңіл жұмысқа ауыса алады, содан кейін жалақы мен төлем алады, немесе демалысқа шығып, зейнетақы тағайындалғанға дейін арнаулы әлеуметтік төлем алатын болады.